14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Биыл Нұрсаттың құрылғанына тура 13 жыл толды. Бір мүшел уақытта шағын аудан адам танымастай өзгеріп, әдемеленіп, көркейе түскен көп қабатта тұрғын үйлердің саны 300-ге жуықтап, халық саны артуда. Жер аумағы кеңіп, тағы бір Нұрсат тұрғын алабы пайда болды. Ассалому алейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз кезінде қаланың шеті саналған елді мекен қалай орталыққа айналғанын айтамыз. Олай болса, асыл арнадан ажырамаңыз ағайын. Шымкент миллионға жуық тұрғыны бар, еліміздегі ірі мегаполистің бірі. Аумағы 116 мың гектар. Демографиялық өсімі артқан шаһарда халық тығыз қоныстанған. Сайрам, Төлеби және Ордабасы аудандарынан қосылған бірқатар елді мекендер қалаға кіргеннен кейін жаңа аудан құру қажеттілігі туындады. Нәтижесінде дәл осыдан 3 жыл бұрын шаһарға 4-ші аудан қосылып, Қаратау ауданы құрылды. Әкімдігі Нұрсат шағын ауданында орналасқан. Қаламыздың бұл бөлігі бұрынырақта бос жатқан жер еді. Ел қоныстанбаған даланың бүгінде көше-көшеге бөлініп, ғажайып мөлтек ауданға айналғаны қуантады. Қазір Нұрсаттағы көшелердің бойымен жүріп өтсеңіз, қайнаған құрылыстың ортасына тап боласыз. Қат-қабат салынып жатқан нысандар көп уақыт өтпей көз тартар әсем ғимараттарға айналады. Мөлтек аудандағы алғашқы құрылыс жұмыстары 2004 жылдары басталды десек, оның қарқыны қазір тіпті арта түсті. Даму кезеңдері өз бір кезде болды. Ең үлкен даму кезеңі бұл 2008, 2009, 2013 жылдары болды. Бұл жерде естеріңізде болса елбасының арнайы бағдарламасы болды. Жас семьяларға үй беру мәселесі 29 жасқа дейін. Сол кезеңде осы көп жас семьялар, мемлекеттік қызметкерлер осы Нұрсат шағын ауданының көпқабатты тұрғын үйден өзінің пәтерлеріне ие болды. Соның есесінен бұл жерде адамның саны да көбейді. Одан кейін күн санап жолдар, тротуарлар, жалпы күнделікті инфрақұрылымы түзеле берді. Жалпы шағын ауданның аумағы жылдан жылға кеңейіп келеді. Бәйтерек көшесінің арғы бөлігі Нұрсат тұрғын алабы деп танылған. Қазірдің өзінде мұнда көп қабатты 31 тұрғын үй пайдалануға беріліп, 23 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сондай-ақ сыйымдылығы 8 мың адамдық мешіт бой көтеріп келеді. Қазіргі таңда енді Нұрсат шағын ауданында толыққанды инфрақұрылымы жасалынған, енді проблемасы жоқ шағын аудандардың бірі деп айтсақ болады. Әрине ол кішігірім проблема күнделікті болады, ол күнделікті кішігірім мәселелер бар. Ал жалпы айтатын болсақ, қазіргі таңда біздің ауданымыздың бетке ұстар елді мекендерінің бірі деп айтсақ болады. Нұрсат бүгінде Шымкенттің орталығына айналған. Олай деуге толық негіз бар. Өткен әкімшілік іскерлік орталық, театр, көрме орталығы, гимнастика мектебі, Түркістан сарайы секілді маңызды деген ғимараттардың барлығы осында шоғырланған. Көптеген мемлекеттік мекемелердің барлығы осы Нұрсат шағын ауданында орналасқан. Сондықтан да бұл жердің ең біріншіден жалпы инфрақұрылымы, тазалығы, басқа да саладағы жұмыстары ең бірінші қызықтыратын мәселе. Мөлтек ауданда Төлепбек Назарбековтің атымен аталатын екі бағыттағы көше, оның ортасында шыршасы жайқалған аллея бар. Ұзындығы 2,5 шақырым гүлзарға егілген бір кездегі кішкентай аршалар бүгінде бой түзеп қалған. Біз 5 жыл болды көшіп келгенімізге бұл жерге. Бұл жер өте керемет, маған ұнайды. Бұл осы мектепте оқимын. Білім беретін апайлар, директорлар барлығы жақсы мұғалімдер. Тағы да айтатын болсам, осы жердің табиғаты да керемет. Басқа жерлерден қарағанда таза. Шымкент велосипедпен жүруге қолайлы қала. Бүгінде қала көшелерінің бойына орнатылған 40 велостанцияның бәрі жұмыс істеп тұр. Велосипед қысы жазы жалға беріледі. Заманның талабы болғандықтан шағын ауданда халықтың қажеттілігіне жарайтын бірнеше велотұрақ бар.
қазір бір осы Нұрсат шағын ауданының өзінде екі, мына жерде қазір 83 мектеп бар, екі одан бөлек, одан бөлек 2200 орындық мектептер салынып жатыр. Ол деген сөз біріншіден біздің демографиялық ахуалымыздың күнделікті көтеріліп жатқаны, екіншіден балалардың саны сол жердегі, яғни қажеттілікке байланысты екі мектеп 1200 орындық. Ол жаңағы айтып жатқан біздің велосипедтерімізді де сол жеткіншек көбіне балдарымыз айдайды. Сондықтан да оның алдағы уақытта бұның әлі еселене түсіп, бұл Нұрсат шағын ауданында олардың саны көбейеді. Нақып Әбдіқадырұлы бос уақытында серуен құрғанды ұнатады. Велосипедке отырып салауаттылықты насихаттап жүрген азамат Нұрсатта тығыз шаруалармен жүр екен. Шымкент Байк вело жобасы қаржымды үнемдеп, көлік кептелісіне түспеуге мүмкіндік берді дейді. Жақсы әсе жұмыстан шаршап қайтқан кезде осыны пайдаланып, демалып, сол жол жөнекей үйге қарай жақындаймыз. Мен осы Шымкент Байк несін осы жарты жылдың көлемінде білем, екі айдан бері пайдаланып келдім. Өте жақсы, тиімді, қоғамдық көліктен жүргеннен гөрі осыдан жүрген тиімді, денсаулыққа пайдалы. Жақсы, осы қалада осы пайдаланып тұрамыз осыны. Қаламызда велосипедпен жүруге барлық жағдай жасалған. Аяқ жолдар салынды, веложолақтар сызылған. Тек ниет керек. Қазірде шаһарда велосипедпен жүретіндердің саны 9000-нан асады. Келешекте бұдан да көбейетініне үлкен сенім бар. Елбасымыз әрбір қазақстандық үшін басты құндылық өзінің денсаулығы деген болатын. Осыған орай елімізде воркаут секілді бұқаралық спортты дамыту ерекше көңіл бөлініп келеді. Абилла Абдрахимовтың тікелей бақылауындағы мәселе сол кісінің өзінің бастамасымен қалада бірінші жоба ретінде бірнеше жерге қойылды. Одан кейін біздің әрбір ауданда қойылып басталды. Былтырғы жылы біз екеуін қойдық осы Нұрсат шағын ауданына. Жалпы қазіргі таңда біз жерлерге бос жерлерді тауып 9 жерге мемлекеттік акт дайындап отырық. 9 жерге мемлекеттік акт алып алсақ, 9 жерге де сол жалпы спорт алаңшаларын орналастырамыз деп жобалап отырық. Салауатты өмір салтын көшеде жүріп қалыптастыруға болады. Осыдан 12 жыл бұрын Америка Құрама Штаттарында пайда болған стрит воркаут спорттық бағыты бүгінде елімізде үлкен қарқын алып, Шымкент қаласында онымен шұғылданатын жастарымыздың саны 3000-ға жуықтады. Темірдің тілін тапқандардың қатарында Дәулет пен Дінмұхаммед те бар. Нұрсат шағын ауданындағы мына спорттық алаңша олардың қуанышына айналған. Бұдан ар жаққа барадым, мен осыны естігем ғой бүгін. Бүгін группаласпен келгем осы жерге. Өзім ар жақта не деп Мұхтар әуезовтің ар жағында бір турниктер осы жерде баратын. Оған дейін жаттығу бар жер білем біреуін өзім жатағанам жанында. Ол нашар осы жер нормально өзіме қолайлы болды. Бұл жерге достармен бірге келемін. Әбетте. Қол босаған кезде де келіп кетемін әр кезде. Вот, на 15 минут турникке 15 минут арнаймын. Сол турниктен кейін олай бәрін жасап шығамын бір-біреуден. 15 минут, 5 минут. Осы 2 минуттай. Бұл денсаулықты жақсартуға, сымбатты болуға арналған бұқаралық спорт. Мұндағы жаттығулар алаңқайдағы белтемір, швед қабырғасы, көлденең баспалдақтар секілді қарапайым құралдар арқылы орындалғандықтан қаражатты қажет етпейді. Мына бұл жерге көп жігіттер біз сияқты балдар келе алмайды. Өйткені олар тренировкаға барайын десе, олардың ақшалары жетпей қалуы мүмкін. Мына осындай ашық аспандағы тегін әрі қолайлы әр уақытта келе аласың. Осы жерге дайындалуға болады осы жерге тегін біз сияқты балдарға. Көп қабатты тұрғын үйдің коммуналдық мәселелері көп. Су құбыры, жылу, аула, жертөле тазалығы, ойын алаңшаларының күтімінде мәселелер жиі туындайды. Сол себепті тұрғындардың пікірі мен ұсыныс тілектері негізінде шағын ауданда басқару серіктестігі құрылған. Бірақ жалпы қазір өзі Шымкент қаласында 4 аудан болса, соның 3 ауданының толық біз қызмет көрсетеміз. Қазіргі таңда 350 үйге дейін
қызмет көрсетеміз. Оның ішінде жаңа тек қана кіреберісі жуу емес, мынау жер төлі дейміз ғой, жер төлінің жалпы абаттандыру жұмыстарын, косметический ремонт, сыртқы келбетін, ішкі подъезді кіреберістердің ремонтын, содай көп те жұмыс. Одан бөлек жаңағы бейнебақылау камералары орнатып жатыр мекеменің тарапынан. Кезінде тартылған жылу құбырларының тозығы жеткендіктен серіктестік өкілдері Нұрсатқа жоғары сапалы құбырларды орнатыпты. Олар жылуды үнемдеп, жүйедегі қысымды арттырады. Өзіміздің есебімізде модернизацияның есебінен толығымен жаңағы заманауи жаңа Челябинский завод деген Ресейдің заводы бар, сол жермен тікелей келісім шартқа отырып, өзіміздің есебімізде толығымен модернизация жасадық деп толығымен айта аламыз. Артықшылығы, жақсы жағы, ол ысырма жапқыштар жоқ дегенде 10-15 жыл қызмет етеді екен. Оның қосуы қиындық туындатпайды. Одан ары қарай болған кезінде жаңағы ауасын шығару дейді, жаңағы бір жерде бір пәтерлерде су жарылады, подвалда жарылады дейміз. Сол жұмыстарды атқарып, біріне дейін полныйша графикке кіреміз деп есептеп отырмыз. Осындай жаңашылдық пен жанашырлықтан кейін тұрғындар көп мәселеден қиындық көрмейді. Жарық тұрақты, жылу уақытылы беріледі. Бұл мөлтек ауданда дәрігерлер, мұғалімдер, сол салада қызмет жасайтын кісілер өте көп. Біз отбасымызбен осында тұрамыз. Өзімізге ұнайды бұл аудан. Суға, жылуға ешқандай қоятын өкпеміз жоқ. Өйткені қыстың күні бізде жылу жақсы болады. Үйдің іші өте жылы, жеңіл киіммен жүре бересің. Су да жақсы, бізде су өшкен емес, бір техникалық, бір анда-санда бір жағдайлар болмаса, бей-берекет өше бермейді. Сәлеметсіздер ме, құрметті адамдар, мен ау мен достарым, сабақтан келемін, анасым ау кетеді сабақтан, әзем ене барамын, үнімді садикке барып көлемін, ана, үйіміз жылы. Мұндағы әрбір адам өзін қауіпсіз санайды. Өйткені тұрғын үйлердің ауласы мен кіреберістеріне бейнебақылау қойылған. Былтырғы жылы біз 8 үйге қойғанбыз, биыл 22 үйге біз бейнебақылау камераларын қойдық. Бұл жерде бір жақсы айтып өтетін нәрсе, бейнебақылау камераларын қалай қойдық, қай үйлерде қойдық, қойған үйлерімізде қандай да бір қылмыстар орын алмады. Яғни оның өз бір тиімділігін, пайдасын өте үлкен бір нәрсесін көріп отыр. Нұрсаттық тұрғындар шетелде жүрсе де үйінің қауіпсіздігіне қам жемейді. Себебі пәтер иесі өзіне тиесілі аумақта, смартфон арқылы тікелей бақылауында ұстайды. Шымкент қауіпсіз қала бағдарламасы аясындағы бұл пилоттық жобаға тұрғындар да дән риза. Бізге қазір бұның ең керемет пайдалы жері жаңағы әр фойеде дейді ғой, бізде әр этажда 6 пәтер болғандықтан біз оны фойеде деп атаймыз. Сол жерде балалардың велосипеді немесе коляскалары тұрады. Сол нәрселердің сақтығына өте жақсы біріншіден, және тазалыққа өте жақсы екен. Балдар немесе адамдар қоқыс қалдығын тастайды көпшілік болғасын, соларға кім тастағанын біліп, пәтеріне барып ескертіп отырғанға өте жақсы нәрсе екен. Бейнебақылау таспасы бір айға дейін сақталады. Аппарат құны мен қызмет ақыны өтеу үшін тұрғындарға жеңілдіктер қарастырылған. Басқа шағын аудандарға қарағанда шырайы кірген Нұрсаттың жағдайы әлде қайда жақсы. Мұнда нақты әрі нәтижелі істер көп. Жайлы өмір сүру үшін қажеттінің барлығы бар. Бұл тұрғындар үшін жасалып жатқан игілікті жұмыстардың айғағы. Міне, көз ашып жұмғанша бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша ағайын.